Ақтөбелік 100-ден астам грант иесі шетелдік жоғарғы оқу орнының филиалынан оқудан шығарылғаны туралы күтпеген жерден хабар алды. Олары Британ университетінің екінші курсына өтуі керек еді, бірақ күтпеген жерден оқу үлгерімінің нашарлығына байланысты білім алуды жалғастыра алмайтындарын білді. Төбелеріне жай түскендей болған студенттердің ата-аналары оқу орнына жиналып, жайсыз хабардың мән-жайын түсіндіруді талап етті. Екі жақты тараптың мәселесін Айдос Мәлігұл айтады. Ақтөбеде белгілі жоғары оқу орны төңірегінде жанжал өршіді. Өткен жылы оның базасында Шотландияның ең көне Хэрвард Ватт университетінің филиалы ашылды. Халықаралық үлгідегі диплом аламыз деп үміттенген студенттер жайсыз хабар алды. Жаңа оқу жылы қарсаңында олар шетелдік университеттің филиалынан шығарылғандарын білді. Қызының тағдырына алаңдаған Майра Исағалиева олардың қолында тіпті Британ университетімен келісім шарттың жоқ екенін айтады. Сабақ басталуына бір апта қалды қазір. Бір апта қалған кезде не үшін біз оны естуіміз керек? Не үшін біз екі ай бұрын, үш ай бұрын, если біздің сапамыз жетпей тұрған болса баланың, сол бағдарлама біздің деңгейіміз жетпей тұрған болса, не үшін біздер екі, үш ай бұрын соны бізге ескертпеді? Біз сонда қол жүгіретін едік, басқа вуздарға мүмкін алып, дайындап, біз Хэрвардта оқып, сіздердің сапамыз жетпей қалды деп бізді шығарып жібергеннен кейін барып, біз ақыл оқуымыз керек. Біз қайда, бізге бөлінген, балаға бөлінген жаңа гранттың нелер қайда? 300 студент Ақтөбе Хэрвард Ватт кампусына техникалық мамандықтар бойынша мемлекеттік гранттарға ие болған. Университетте оқу тек ағылшын тілінде. Сондықтан студенттер бірінші семестрде шет тілін терең зерттеумен айналысқан. Екінші семестрде қосымша бағдарламалар қосылған. Салдарынан химия, математика және физиканы ағылшын тілінде меңгере алмаған. Бірақ ата-аналар сол кезде мұғалімдер тарапынан ешқандай шағым болған жоқ деп мәлімдейді. 100 баланың барлығы шығып кетсе, онда олар өздерінің білім сапасының жоқтығы, балаларға білім бере алмағандықтары емес пе? Ең бірінші мақсатымыз, ең бірінші біздің талабымыз баланың құқығы бұл жерде бұзылып тұрғанда. Платная основа өткізгім келмейді. Ол неге? Нешін грантты ұтып алып тұрып, ол бір жылдан кейін далада қалып тұр. Ата-аналар қазір қатты алаңдауда. Өткені оқу жылының басталуына бір аптадан аз уақыт қалды. Бұл жағдайға Жұбанов университетінің өз айтары бар. Со всеми родителями была проведена встреча, со всеми созвонились. Барлық ата-аналармен кездесу өткізілді. Біздің университет қабырғасында ана тілінде немесе орыс тілдерінде оқытылатын тиісті білім беру бағдарламаларына екінші курсқа ауысуды ұсынады. Біз ешкімді далада тастамаймыз. Жергілікті университеттегі екінші курсқа ауысу үшін оқудан шығарылған студенттерден ақша алынбайды. Бірақ оқуды жалғастыруға бәрібір қаржы төлейтін болады. Бұған ашуланған ата-аналар енді прокуратураға шағымданбақ. Ал емтихандарын сәтті тапсырған Ақтөбе кампусының 200-ге жуық студенті шетелдік жоғарғы оқу орындарында бағдарламасы бойынша оқуын жалғастырады. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден.